Баршаңызға сәлем. Менің есімім Майя Болат. Жасым 12-де, Шымкент қаласынан келіп отырмын. Кішкентай кезімнен бастап әнді қатты жақсы көремін. Теледидарды қосып қойып, Балапан телеарнасын қойып, сонымен бірге өлең айтатынмын. Мен алғашқы сахнаға Қуыршақ театрында шықтым. Ол кезде барлықтары ұялы телефондарын алып түсірді. Мен өзімді как будто жұлдыз сияқты сезініп кеттім сол кезде. Барып анама, отбасыма қуанып айтып сол бірінші рет шықтым, жұлдыз болып кеттім. Өскенде халқымыз сүйіп тыңдайтын әншісі болғым келеді. Әншіліктен бөлек модель болғым келеді. Қазіргі таңда фотоларға түсемін модельная школада. Армандарыма жету үшін көп еңбек сенемін. Көрмей таңдау кезеңінен өтсем, әнші боламын деген арманыма бір қадам жақындаймын. Көбінесе адамдар дауысымды Маржан Арапбаеваға ұқсатады. Төрт әлемгер деп ұрылса, Маржан Арапбаеваға қарайтын. Ішкі тесігім өтесін. Қызымызды қолдағалы келіп отырмыз. Анасы келу керек еді. Дегенмен де Майя көп балалы отбасыдан шыққандықтан анасы балаларын шығармай қалдық. Біздің отбасы өте үлкен. Үйде 6 ағайындымыз. Атам мен әжемді қосқанда үйде 10 адам тұрамыз. Маған үйде жалғыз қалған ұнамайды. Өйткені ішім пысады дегенде. Інілерімді сағынам. Ата-анам бір жаққа кететін болса, іні-сіңлілерімді маған қалдырып кетеді. Соларға бас көз болып қарап отырамын. Майя, сәттілік тілейміз. Сәттілік саған, Майя. Майя! Ал Майя қызыма сәттілік. Жолы болсын, жолы ашық болсын. Біздің қатысушыларымыз сахнада ән айтумен бөлек, өздерінің образына да ерекше көңіл бөлген сияқты. Сәлем. Есімің кім? Менің есімім Майя. Қандай әдемісің, Майя. Майя қазір сахнада сүрінбей, жақсылап, өзің ойлағаннан да жоғары деңгейде әніңді шырқа. Естік қой.